Бисмилляхиррахманиррахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар ә жамағат. Ассалаумалейкум құрметті көрермен. Аға, енді осы келесі жеті Құдай қаласа сәрсенбі күні, сәрсенбінің сәтті күні деп Алматыға жол жүйік деп жатырмыз. Осы туралы айтып кетсеңіз. Бұл енді бұның тарихы қазіргі оны айта берсек бір тереңде жатыр да. Бірақ енді сонда да санаулы адамдар бар ғой бұны түсінетін арамызда. Кейін бір 5-10 жылдан кейін бұның бәрі хикметтер ашылады, шынында ол қалай болды деп. Қазір енді ол барды жоқты, біз енді көп нәрсені мына елеп екшеп соған баға беруге әлі біз жете қойған жоқпыз. Бірақ негізі өткен себебі болған, сен ата жолында ауылдың қасында келген болған жоқсың. Кезіндегі ол болып жатқан біздің арамыздағы мына ел билікпенен, дін мазхаппенен, жалпы тарихы бәрі тарихы неше түрлі бөлімдері болды, жалпы білімді қауым деген соғыс ашты ата жолында. Бұлар деген халықтың ғана ақшасын тонаушы деп бәрі айналып келгенде дүние келіп тұрады да. Егер де сол кезде тегін жұртты жиратып жатса, дүниемен ғой, ең оңай, ең халықты тегін жиратып жатса, тегін делса, онда дұрыс деп. Міне шайданың әулесінде азғыр сонда тұрды да. Біз енді бұның шында біз енді тартып сөйтіп жүріп, енді ата жолындағы ол сынақтар сон ақырында ағылдың өлімімен аяқталды ғой. Сөйтіп тарады, сотталды. Сол ағылдың енді дін деген не ол? Дін бірінші неме аманаттардан тұрады да орындау. Біз енді мына бір дінді аламыз да, бір намаз оқу да, бір дін дейміз, бәрінен айналып кетті. Діннің ол енді бір амалдары ғой. Қандай амал қарасаң да оның діннің амалдары. Жалпы енді соған келетін болсақ, мысалы дін деген қазір дін, мен дін исламды мойындамаймын, дінді мойындамаймын деп, дінді мойындамау мүмкін емес та. Өйткені біз Құдайдың мына берген қуаттарынан тәуелдіміз. Сонан шығып отырмыз да, сол жарықтан пайда болатынбыз. Сондықтан қазіргі барлық нәрсе Құраннан тарайды десе, ол да түсініксіз да. Ол қалай Құраннан тарайды? Құранның ең басты қағидасы адам баласын мына өмірге тағдырға берген жасын жасату. Яғни сол тағдыр саған жазылды ма? Соған 90-100 жыл жазылды ма? Құдайдың берген жобасы сол, саған соған 90-100 жыл жазылсын, олар өмірінде көретін қиындықтар болады, өмірінде керектен жақсылықтар болады. Жақсылықтардың өзін саған соны өзің мөлшермен алу үйретеді да. Жамандықтардан сені соны алды бірыңғай тек тығып бұғып қаша бермес, соны күресіп жеңуді үйретеді. Осының бәрін біз, осының бәрі дін ғой. Енді мысалы қазір сенің кеше енді көлігің бұзылып қалды, иә, көзің бұзылып қалды. Онан кейін алды да енді төменгі жаңағы жиектегі қозғалыс бөлшектері ма, бірінші екінші скорость дейді ғой, болмай қалды. Сен соған уайымда соны істейтін, осының өзі Құран ғой. Себебі неге саған айта кетейін аға, иә, айта кетейін, адамдар тыңдап отырсын. Негізі коробкадан механика ғой, коробкадан жаңағы дыбыс шықты да, не істерге білмедім. Екінші рет коробканы ашайын деп отырмын. Біреулер жаңа коробка алды дейді, біреулер деген жаңағы ішін ашып нету керек дейді. Соны түсінбедім, не істеу керек екен деп, қайсысы тиімді болады екен. Сосын сізге айтып Құраннан сұраттым. Иә, Құраннан сұратқанда түсті, әлі деген қуаты кетпеген екен, әлі жөндеуге болады дейді. Иә, соған мен келісті, осы жөндеп көрейін мен бірінші. Өйткені коробка ауыстыру қымбатқа түседі. Иә, соны ашсақ, апарып бердім, жаңағы 35 000-ға жаңағы ашып болды. Ашсақ ішінде екі подшипник кеткен екен, 2 000-нан тағы да анау мынау бар, 5 000, айналып келгенде 40 000-ға шықты. Мінекей, енді қара, осының бәрі неден күн? Сен қандай қиындыққан деп бәрі сен дінге мұқтаж болдың, Құранға мұқтаж болдың. Иә, Құранға мұқтаж болдың, Құраннан саған жол сілтеді, ол ақиқат қой енді. Ол бір. Екінші жағынан сен анау қайттан тағыдана бір мекін жүре алмайсың. Себебі неге? Бір жағынан сенің жолда жүру қауіпсіздігің бұзылады, бір. Екінші жағынан сен мына қалтаңда ақшаң шығын болады, бензинің көп кетеді ғой. Осының бәрі неге? Ол сенің бензинің де сенің ақшаң да бәрі Құдайдың берген несібесі ғой. Сен соны босқа ысырап қылмасың, ол да Құран ғой. Енді қара, қазір осы отырып маған дін керегі жоқ дейді, осы мына біздің елбасы Назарбаевтан бастап бәрі бұл енді мына құдайсыз да өмір сүреміз дейді. Ол мүмкін емес, осының бәрі өтірік жалған. Мейлі қандай сен кәпір бол, сен түбінен хайуандан көшеде жатпай, бірақ сен құдайсыз өмір сүру мүмкін емес. Сен дінге тәуелдің, себебі сен өлгің келмейді. Міне, дін деген қиямет шын. Қазір халық, бүкіл әлем қияметтің шындығымен неғып жатыр да, өмір сүріп жатыр. Ол қалай қиямет үшін? Саған өлім жазды ма? Сен қалай да сол өлмеу үшін ауырсаң жүгіріп дәрі іздейсің, соның емін іздейсің сен. Осындай ғой енді. Егер де бір сондай жағдай келетін болса, сол қиындықтан шығамын. Бір жағынан біз қандай ісіміз болсын өлмеу үшін амал қыламыз.
Соған сен мысал қазір көлікпен жүресің көшеде. Көшеде көл жүресің, егер де сен осы мынау тұрған жол жүру ережелерін сақтамайтын болсаң, онда не істейсің? Өлесің сен. Мүгедек боласың, дүниеңнен айырыласың ең болмасын. Сондықтан ол да Құран ғой. Құран ғой, сондықтан ол Құраннан тараған білім ғой ол. Сен өлмеу үшін мінекей адамның бұл бұрынғы замандарда мысалы жол жүру ережесі ол деген керек болмады. Ал осы заманда енді керек. Бұрынғы заманда өлмеу үшін істеді, өлмеу үшін, мертікпеу үшін ана атты үйрететін, бас білдіретін, оған ер тоқым салып, оны қалай отыру ыңғайлы болсын, жайлы болсын, мынау жолда ат неғымасын, осылардың бәрі кезінде осының бәрі дінмен өмір сүрді ғой. Ол не үшін? Адамға өлім, мына тіршілік үшін. Енді сен тіршілік үшін күресесің бе? Сен өлмеу үшін сен өмірің ұзақ жасап, өмірің мәнді болсын, онда дін жоқ деген ақымақтық та. Дін жоқ деген ақымақ. Біз бәрі сол Құранның сол аяттарын тарап тұрды, айналып келгенде соның кітабымен жүрміз. Осындай жағдайда енді аманат деген бар. Аманат деген мына орындалмаған істер. Біздің ата-бабамыздан келе жатқан аманаттар бар. Ол не? Біздің мына Құран кезінде қазақ халқында осындай кәдің жазба әдебиет болған жоқ. Мұнда Құранды оқу мүмкіндік болмады. Бірақ есесі не болды? Бізде қазақ халқынан таза тамақ жедік, бұның бәрі біз жаңағы язычник деп не айтады ғой. Біз есту қабілетіміз өте жоғары болды. Таза тамақ, таза не болсын осы кеңісіне, өйткені бізде қала жоқ, ондай де жоқ, тығыздық жоқ бәрі. Бәрі табиғатпен болса, бізде қазір аңдар, хайуандықтардың мынау ең жоғары қасиеті ғой есту. Сол есту қасиет қазақта болды. Бірте-бірте қалалар салынды, оның бәрі мұқтаж болды, тығыздана бастадық. Біздің есту қабілет әлсірей бастады. Енді біз енді мәңгүттене бастаған кезде, өзі кезде мынау орыс халқымен сынақ болған, біз ауылдар көбейтуіміз керек, мынау бір жерге шоғырланғаннан кейін біз енді мынау көру қасиетін арттыруымыз керек. Жазба әдебиетін неғым керек. Осы жазба әдебиет келді ғой енді. Осындай енді бірақ өмірден өткен бұрынғы аталарымыз оның есту қабілеті деген біздерден 10 есе күшті. Есте сақтау қабілеті 10 есе күшті. Біздің керінше оның кеміді. Бірақ оларда мына біздегі болатын білім жоқ. Бізде отан басқа қуат жоқ. Көр басқа осындай қуаттар тегі үшін міне ол аманат жүк болып қалды. Анаған біз енді өзіміздің барымызды жалғаймыз, көбейтеміз. Енді біздің қазіргі осы өмір сүріп отқаны біздің кемістігіміз көп қаншама. Өмірден алмай айтқан сол қуаттарды меңгере алмай отқан жағдайдан енді осы несі біздің ұрпақтарымыз атқару керек. Сол ұрпақтарымыз осын атқару үшін бізді кейін қаңғып кетпеу үшін бір әруақ болып, жан жаққа қаңғып кетпеу үшін, жынға айналып кетпеу үшін біз не істеуіміз керек? Біз енді ұрпақтарымыз мен тәрбиелеуіміз керек. Тәрбиелеу үшін бәрі айналып келгенде бәрі Құранның қағидасымен өмірін қанасы керек. Осындай жағдайда міне ата жолының бой көтерген себебі осы халықтағы кемістікті толтырудың басына Құдай ісі дейді мұнда. Бізде дінісі болған жоқ. Бірден Құдай ісінен басталды да, яғни Құдайдан хабар келді жоғарғынан, дінісі шариғат, мынау тазалық осының бәрі болмады. 16-та оны Алла тағала міне масхаб дамытты. Масхаб болып келді. Масхаб дайын дінісі ғой. Дінісі бар, Құдай ісі бар енді. Енді ортадағы білімді қауым осы екі ортаны жалғау керек еді. Мінекі ілімде тұр, білімде тұр. Бірақ біз осының бәрі кезінде ата жолымен осындай соғысты күру бізді қайта таптауға жоғалтуға тырысты. Сол кездерде мен білмедім, мынау бірінші ағылдың өлімінен бұрын бірінші Арыстан бабаның басына шақырып алды да сол маңында жүрген ең басты басы деген аққусылқыларға сендер телпектеріңнен басқаның бәріне тышыңдар, енді ақпарат түрде күресіңдер деген. Яғни бірінші аманат болған мынау ақпарат еді. Осы ақпаратты халыққа таныстыру, мейлі тыңдасын тыңдамасын естін оны жазылу керек болды да. Бірақ осының бәрін мен енді сол кезде бұны естідім, мен қуанып кеттім. Өйткені ол кезде 3-4 кітап жазылған тұғын. О, дұрыс болды, енді осы кітаптарды таратын болды деп. Ой, бір Алла бар ғой, Құдай бар ғой, құтқарады ғой әруақтар деді. Әруақты бір Құдай қылып алды. Әруақтар енді біз құтқарады деді. Құдай емес, әруақ құтқарады деді. Шында енді ол Құдайды да басқарып тұрған, әруақты басқарып тұрған Құдай бар екенін біз ұмытып кеттік та. Сонымен ағылдың өліміне себепші болдық. Екінші аманат ол не болды? Мен сол кезде ағылдың қасындағыларменен бұл үлкен бір соғыс болды, тоқ бергендің осындай құма. Біз осы ата жолының тақуалығын әйтеуір аруақтардың аманатын Құдайдың ісін әйтеуір жүргізуге тырыстық, сақтадық. Сол кезде
соны сонан кейін жаңағыдайдан кейін тағы бір аманат түсті. Мен бір аққуым бар еді, шәкіртіміз Бақ деген, сол айтты, мен ағаны көрдім, Ағыл ағаны. Өзі үстіне мынау бір тамаша бір костюм шалбар киіп алыпты, аппақ көйлек, мойнында галстук бар екен. Галстук қандай дедім мен. Оны ертең қызыл деді. Онда дұрыс екен деді. Сосын бір аппақ көлік бар екен деді, джипке, соған мен ұзақ сапарға шығайын деп тұр еді, ақ көлікпен. Ақ көлік деген мен сол кезде түсінбей қалдым ғой оныған. Ойым сөйтті, маған деді, мынан тұқпірінге берші деді, бір қағаз берді, қарасым ішінде гүл-гүл суреті бар деді. Мен гүл сурет қандай деймін, шеңбер, түсіндіре алмайды да. Сосын айттым, Арыстан бабаның мөрі сияқты ма деймін, yes, дәл сол сияқты деді да. Дедім, онда мөрдің маған ғылымын зерттеуге берген екен деп қуанып кеттім да. Мен не істедім, сіз мені принтерден шығардыңыз да, маған соның көшірмесін бере салдыңыз деді да, ана мөрің деді. Құранның үні енді, мұна сенде жалғанып тұрсың дегенде, осындай менде ол, сол екінші аманат, оны кейіннен түсірдім, содан кейін Ағыл қайтыс болған кезде түсіндім, мінекей, мөр сол кезде содан бұрын жабылды, мына Құранның үні, Құранның үнін сол мөрді сақтауды маған берді аманат қылды. Менен сақтауым керек қанадым, міне осыдан бастап күрес басталды, содан кейін үшінші аманат, енді мен барсам, менеджерге барсам, бәрі айтам, бұның өлінің себебі сендер неден болды, осындай тазалық тақуалықты сақтамадыңдар, мына Ағылға алдында түсті, Ағылдың жүрегіне айшанаң бата жетпей жатқан жай бар еді. Яғни ол маңдағылардың бәрі қаралықпен жауып тастады, Ағылға бұл ақпарат жетпейді, Құдайдан келетін. Алдында бізге бата сейілханнан жылап тұр деп, неге жылайды сейілханнан? Баласы осындай дәрежеде, менде бір жындылық сондай ойлар болды да, неге жылау керек деген сияқты, мен бір түйсік шығар деп оған сенбедім. Осындай жағдай болды да, содан кейін мен қалай барам енді, мен қалай енді жаназасына қатысуым керек қой, бір жағынан сенбедім. Сөйткен кезде бір ауыл бар екен, арғы бетті ауыл тұр, бергі бетті екі ортада көл бар екен, көлді ашып жіберді де көрсетті. Түсіндім, бар деген сөзді енді, бар деп, жол салды, енді бір анауыма сынақтарды алып сат деген. Сөйтіп едім, қайта екінші аяны көрсетті, бір үлкен әуелі кісі екен, соның кесенесіне мына халық ағылып жатыр екен де, әуелі екен де, соның есігінде екі жаққа салатын есік екен, мен соның алдында тұрып, мынау орамалын дұрыс тартпағандар, анау пұттан шалбар киіп келген, етегі дұрыс шалмаған әйелдер, анау қолы жалаңаш, жалаңбас еркектер кірмейсіңдер деп бүйтіп тұр екен де. Кірмейсіңдер, сендер сырттан тілек тілеңдер. Бұл жерге тек тақауық маңға кіреді деп, мен есіктің аузына өттім. Сосын бұл неге көрсетті дедім де, онда оған жоқ, Ағылдың басына бар, енді қоштасайық дегенде үйіне, біз енді кезекке тұрдық, кіріп шығайық деп, бір жағынан сөйтіп барып есіктің алдына келген кезде маңдайыма сартыта қалды, мана көрген есігім алдымда тұр да. Сосын артыма қарадым. Алдындағылар кіріп кетті ғой. Артыма қарасам, маған көрсеткен соны аққуларымыз, сұңқарларымыз қалай болса соған көрініп тұр да, міне осылар деп. Тілім түстен мен ол жерде тұрып, мен әнші әңгіме айтуыма болмады да. Бұл аманат, сендер кіре алмайсыңдар деп болмайды. Ол кезде айқай болып кетеді. Бұл қан, ол кезде жондар ғой, сендер қума, сен тоқ көрген, сен қорықтың деген сияқты әңгіме шығып кетуі мүмкін да. Үндеген жоқым қалды, соны зерленгеннен кейін қарасаң, халық қалама қарасаң, қалай болса солай өсіп кетті. Сол аманатты мен орындау, ол енді мына жақта тұрды. Қалай қаншама айтып үлкен ұрыс керіс болды. Ауылдың басында да айтты, маған аманат түсіп еді. Ең болмаса сендер неге мына зираттың басын дұрыс келмейсіңдер дегенмен талай айтылды ол. Ол айтылып жауыр болған әңгіме ғой. Міне ол аманатпен кейіннен түсіндім, мен өзім қалыптастыруым керек екен де сондай зиратшыларды. Міне осы жағдайға біз жеттік. Міне осы үш аманат та, енді тағы төртінші аманат бар. Ол төртінші аманат, мен енді сол Ағыл қайтыс болғаннан кейін үлкен дау шықты. Дау қандай шықты? Ағылды олап өлтірді деді. Мен айттым, ешкім өлтірген жоқ оны. Ондайды қойыңдар, Құдай оны Ағылды біреуге өлтіртуге жазбаған оны. Өйткені ол Алла тағала сондай неменен келді ғой енді. Елшіліктен келді, оны өлтіруге жазбаған. Бұл жерде себеп жан жақтан бар. Сен тереңірек зерттейік, бұл тамақтан уланған, мен 3-4 рет не қылдым ғой деп енді. Сөйтіп едім, жоқ деді. Сонан кейін мен енді барымды Ағылдың басына мен тікелей сұрадым. Маған көрсет дедім да. Неден қойды деп, сол кезде бір аққуымыз айтты, сізге үйге барғанда құрбандық шал деп тұр деді да. Ағылдан мақұл дедім, үйге келген құрбандық бірден шалдың батасын аласың деді да. Сосын құрбандық шал ауылдың батасын алған, сол кезде тұрады да, аққуын ақ табақпен алдыңа тартқанда көресің менің жағдайым деді да. Сол кезде бірден түсіне қойдым, яғни менің тамақтан уландым. Сол жағдай сенің басыңа келеді деген кезде, бірақ мен ішімнен, мен әйелімнен басқа ешкімнің қолынан тамақ ішпеймін ғой мен. Сыртта жүргенде де аш жүремін, оны мүмкін емес қой дедім да. Сөйтіп сақтанып өттім, бір жыл өтті, ойланып кетті бітті, жеңдім дедім.
Бір жарым өтті, бір күні енді ол ішім енді өзімде менде бір сондай нәрсе бар, жаңағы кішкентай ана іштегі қорқ сондай арта баста, мен кәдімгі ана бір геморрой болғанда іштен қан кетеді, мазам кетеді, әбден сосын бар. Осындай жағдайда кейде мен 5 күнге дейін тамақ ішпей ашығам, ыдыс аяқтарды қайнатамын, осының амалдарын жасап қойғанмын ғой енді. Соған бір қалай да бұл өлмеу керек. Аңдып жүрген тек қана бір ақ адам қандам, көбінесе бір жыл өзім тамақ істеп жүрген уақытым ешкімге сенбей. А әйел ашуланса, мысалы ондай да жағдай бар. Менің әйелімде бір кезінде білінеді ғой, бір ашуланса бір ақ дейін ашуға қайтпай жүреді да. Мен сол кездерде тіптен болмаған қолым сілтеймін де қаңып кетіп қалатын едім. Командировка бір жол сапар көп болды да. Мына жаққа Минскісі бар, мына жаққа Москва, кетіп қалатын едім да. Ашуы қайтсын деп сөйтіп қайтып келетінмін. Жұмысым сондай болды менің де. Сөйтсем кейіннен барып түсіндім, бұл ашу деген ол әйелдің сол кезде уды қосып береді екен еркекке. Сондықтан ана әйелдің ашуы шай өмір кепкенше деген қазақтың мақалында бар. Ана әйелдер осында ызақор болады, ашулы болса ол еркекке уын шашады екен де ішіндегі. Жылан ғой енді тұрғаны. Ана әрбір неге тамақ қосып береді екен. Сонан кейін аңдып оны тәрбиеледім. Бірдеме деп тұрса тамақтың шамалы дәм өзгере бастаса кімге ашуланамын деп айқайлап шыға кетінді. Ашуландың ба? Болды. Мен тамағын ішпеймін деп. Осындайдың бәрінен өттім де мен ойладым, енді мен керемет бір жетілдім. Енді мен сондай сөйтіп жүргенде менде осындай жағдай пайда болды, ішім кете бастады, ана қан кеттім. Сонан 5 күн тамақ ішпедім, онда да болмайды. Ыдыс аяқты 5 рет қайнаттым, онда да болмайды. Болмайды. Кішкентай тамақ ішем, жаңадай күй кетсем. Енді аштан өлем бе мен енді ол? Бұл не болды деп мен қалсам, шаң мен қарасам, бір кезде қарасам ана әйел білегі ашып кетіп қалмасам, білезік жоқ қолында. Білезік қайда десем? Өткенде ана білезік жоғалып қалып, балдар әкеп беріп еді, қолыма табын қыши бергесін алып тастадым дейді. Мінекей. Қыш сәл ғана күміс білезіктің өзіне мен уланған екен. Сонан кейінген тағы да түсті, енді 5 уақыт намазын толық орындамаса ол әйелдің қолынан шықпайды. Мейлі білезігі болсын, мейлі не болсын, 5 уақыт намаз болу керек. Міне қауіп мінекей. Өйткені әйелдер 5 уақытқа бір етек кір келеді, тоқтақ болады, басқа жағдай болады ғой. Енді сондай уақытта енді менде енді ол кезде білмеймін, менде қозылбайды дегенде тамақты өзім істеу деген өзім істеймін, дәмсіз келмейді. Міне осының бәрі осы сынақ қой. Енді осыдан өтіп сөйтіп жүрген кезде енді оның ар жағы көп сынақ. Бұл сонда ағылдың амалы, бұл да аманат. Яғни осындай 7 ағыл дәрежесіндегі еркектерді даярлайсың деп алдында аманат түскен 7. Яғни олар мөре шатын болады, олар сондай. Сонда осы қағидаларды орындату керек қой. Сондықтан бұның бәрін әуелі соны егу керек, соны топ қалыптастыру керек. Әлі біз ондай дәрежеге жеткен жоқ, сонда еркектер пайда болған жоқ. Бірақ осы аманаттар енді соның ар жағында енді қазіргі алыпта мына ана ағылдың бөрін маған сол берген кездегі несі аманат, сол мөрді сақтау ең қиыны осы болды да. Өйткені жалған мөр ашулар көбейіп кетті. Анау дейді қатынды 15-16-20 бәрібір мөр ашқы болып кетті. Бірақ үн осында тұр ғой. Сол үнді енді жоғалтпау үшін, оны қайтадан тану үшін енді менде үн танитын қасиет бар да. Бірақ оны мен қалай екенін білмеймін. Осында келген кезде мен алтта әйелімді ібіліс қарсы қойып кетті. Болды. Бүкіл мен қалымдағы шәкірттерім бар, сол бір қатын соған еріп кетті. Яғни тоқ бергені дұрыс емес, ол алжыған деді. Балаларым да соған сенді, әкелерің құқып кетті деді, алжыған деді. Сонымен енді мұнда келсем, енді я кәсіп жоқ, я басқа жоқ. Әйтеуір осындағы мына екі аққудың көмегіменен бір жарым жыл, 2 жыл өтті уақыт. Бірақ ана қамшыны тоқтатқан жоқ ма? Әйтеуір бір себеп сол болды да. Әйтеуір қамшыны кім келсе де қамшы түсетінді қамшымен тазартсаң жақсы болып қалады. Әйтеуір Құраннан сұрату бар сонымен. Бірақ енді ана үн десең ол маған айтады да енді. Сен түсіндір дейді біз, сендердің бұрынғыларың дұрыс емес, үн жоғалтып алдыңдар десем онда көрсет дейді. Мен қайдан көрсетемін? Көрдің ба, осының бәрі ібілістің несі, бұрынғы үн тұрды ғой. Үн тұрғандардың бәрі теріс айналды да, олар да жоғалтып алды. Жалпы үн жоғалды да, енді үннің өйткені менімен ара үзілгеннен кейін кітаппенен біліммен ара үзіледі. Сосын осы үнді осы жерден тауып, ақыры бір шәкіртті сөйтіп үнге жалғап, бәрін қыннен өткеннен қуанып кеттім, сосын Қызылордадан бастадым. Ал енді үнген жалғаны деп. Сол Қызылордадан да 2 орданы жалғадық, Алматыдан жалғадық 3 орданы. Бірақ ол сол жалғандар әлі сол биікке жете алмай жатыр алғаш жалғанғандар. Керісінше мына артқы келер ондар енке. Осындай бұны айта берсең терең сынақтары көп. Осы аманаттарды енді осы үнді біз енді мен тек қана мен жалғап отырамын деген ақымақтықты. Бұл жерде мен қайта халық алдында көп көрінбеуім керек. Бұл жерде кәдімгі өзім сияқты мынау көп тоқ көргендер шығу керек та. Сен де менің қызметімді атқаруың керек, анау да бәрі анау рухысы солай солай болу керек та. Соған сосын енді тек қана ол
бәрінде бірден жоғалып кеткен жоқ қой. Мына несін сақтап, қазір тақуалын сақтап, осындай бұрынғы сол жүр ашылғандар, өз дәрежесін меңгеріп отқандар, бірақ үн жабық тұр. Осының бәрін үн ашусын, мінекей ағылды сол үнді ашуға барамыз мінекей. Айналып келген міне. Үн ашылады. Үн ашылған кезде не болады? Халықтың мына көп мына қасиеттерінің бәрін аян көре бастайды. Ал өзім әсіресе мына алта жетелейді ақ болсын қарлар ағыл. Енді мінездерін біледі ғой. Кім дұрыс бола алады, болмайды, Алланың алдынан үкім түсті, Алла өзі ашқаннан кейін ағыл енді соған жығып береді, ол мирасы ғой енді. Осының бәрін жетелейді, аянмен көрсетеді, ескертеді, болмаса Алтайдың ішінде сол бір жағына шығады. Көктемде жаппай ақ болсын қыларын талай өзі Құранға жалған ізіне бастайды. Бұл жерде менің керегім болмайды мінекей. Менің керегім мына жазбан ұстап жалғау жіберу, сосын мына маңдай көзбен мен енді келесі бір жоғары топ дайындауымға керек болады да. Міне бұл жаппай қазір біздің осы беріп жатқан дәрежеміз, ол бәріне бірдей мына маңдай көз ашыла бастайды мұны. Ал жоғары топ дайындау, біз енді онан да жоғары биікке шығуымыз керек. Бұл енді қандай жағдай? Қазір кеш өткенде айтып көрдім, мына намаздың хикметін көріп, азанның хикметін көрсету керек. Оның азанның хикметіне мынандай жағдай болды. Қазір намаздың хикметі бар, әр нәрсенің өзінің дәлелі болады, амалы болу керек. Құранды соны ескерткен. Қазір айтып отыр, бәрі тақуалық ұстандық, бәрін Құранды меңгердік дейді ма? Кім Құранды меңгерсе, Құраннан мен сендерге шипа және рахмет түсіремін деген. Яғни шипасын, рахметін көрсету керек. Шынмен сен қандай имамсың ба? Сен қандай осы дінді меңгердің дедің ба Құранды? Сен соның шипасы мен рахмет екі кілті болу керек. Бұл екі кілт. Үшінші кілт бар тағы да мінекей. Үшінші кілт бар. Ол мынау үшінші кілт қазіргі осы мына бата беру Құранның ол мынау айналып келгенде бұрынғы Алланың елшінің Құранды түсірген қасиет мінекей. Пайғамбарлық қасиет. Сол пайғамбарлық қасиет әлемді сол аралап жүріп қаншам әуелер шықты, сөйтіп келді, сол пайғамбарлық қасиет қазір қазақ елінен жаппай пайда болады да мінекей. Қазір ақ құсын қаларының бәрі сол пайғамбарлық қасиетімен меңгеру керек. Бірақ енді бұрынғы ағылдың кезіндегі кез келген адам емес, енді сіздер санаулы адамдар ғана оны меңгеретін болады. Міне осы үш кілтті маған соны абай бол, соны сақтайсың деген. Ол кілтті қазір аманат, қазір көрсетіп, мысалы қатым Құран бір кілтті ғой, көрсетіп жатыр. Дәлел бар ғой бізде, дәлел бар. Жүздеген мыңдаған адамға қазір дәлел бар. Біз көбейіп жатырмыз әруақпен қатым Құран арқылы жалғану. Ол бір. Сол сияқты енді азанның хикметі бар. Ол мына азан жердің астындағы неменен осы жерде жалғанып тұр, көкпенен жалғау екі ортаны. Осы азан арқылы, намаз арқылы. Намаз арқылы тағы бір хикмет бар, көрсетуге болады. Қазірсі мен енді бұрын байқайтын мынау тамақтар жөзі намаз оқимын ғой, бір жерде тамақ ішемін, сол намаз оқимын, ана сүт не қалып қойса байқамай қаламын, ашып кетеді бірден. Намаз оқып болып шамалдан қарасам сүт ашып кетеді. Сосын оны мен білмеймін, өткен бір күн алдында ой осы мына айран ғой дедім да, мен дәмін көрдім. Дәмін көрсем бөлек, бір айранда қатық болғанда да қатық та емес, ана балқаймақ екі ортада бір нәрсе де. Осы мен сөйтіп жүргенде оның бәрін онша неғыған жоқ, мән берген. Сөйтіп жүргенде Меккеден бір үйт қалып келіпті біреулер. Мекканы мен Мәдинеден. Бұны осындай тұрасың, бұны көбейтесің, сөйтіп таратасың деп. Үйтқының соң дәмін көрсем, мен азанда ұйған дейін дәмі де бәрі екеуі айырмашылығы жоқ. Сосын ойладым, бұны неге мен неге бұны сұратып көрмеймін? Шында бұндағы мән бар шығар деп Құраннан сұратсам, сондай сүтті сөйтіп мына бетін жауып қою керек, мына азан шақырып мына Құранның үніне жалған кезде мына жердегі тұрған қаралықтар бар, қаншадан алдын иіс шығады, қаралық жататын ғой, сол қаралықтар иондарға айналады екен. Не ол не жәндіктерге айналу керек, не болмаса ол иондар сол тазарады. Сөйтеді да сөйтіп анау неге әсер береді екен ашқы түрінде сүтке. Сүт сонан ашиды екен да, өзі белгілі бір сондай бір ұйытқыға айналады екен да, сол ұйытқыны мына қазіргі аллергия дейді, әртүрлі іш құрылысының аурулары бар балдар, қан соларға кірсе соларға ем болады деп отырды. Міне сонда бұл қарап отқанда біздің намазым арқылы да дәрі дайындауға болады деген сөз. Құран арқылы емдеу ғой мінекей. Осындай дәлелі бар енді. Бұл дәлелдің дұрыс болды. Енді сен шынмен намаздың сондай хикметін, дәрежесін Құран меңгергеннен кейін ана сүтті ашты, оны лабораториялық тексеру керек. Мысалы біздікін тексерсін, масхабтікін тексерсін, анау тарихат сопылардікін тексерсін. Осылай болады ғой. Оның және ашудың уақыты болу керек. Бұның бәрі ғылым ғой. Бірақ осыған біздің қазақ халқындағы ғылым мектебі жоқ. Мәңгүттер, өйткені неге? Ақылдың төменгі дәрежесіне байланып қалғандар.
Яғни бұлар үшін енді өздерінің білімнен артық ақыл жоқ, онан басқа өмір жоқ, онан басқа ешқандай оларға болу мүмкін емес дейді да мінекей. Яғни білімнен аса алмайды. Білімнен аса алмайды. Сондықтан мына жете сана қазір мына елбасы Назарбаевтан бастап Тоқаев бұл ешқайсында жете сана жоқ. Жете сана болса, өйткен адамда ғылымға деген жоғарғы нәрсені білуге жанында құштарлық болады ғой. Шайнап бергенді соны жұтуға мысалы біздің ел билігіміз мына ол білімді қауым соған дейтін ерініп отыр.